Армысыздар, кадырменде ТТК 42 телеарнасынын көрөрмендери. Бул адеттегидей сенбилик ашык әңгіме. Бүгүнкү биздин конагыбыз Батыш Казакстан облусу әкиминин биринчи орун басары Арман Каримулу Өтөгулов. Арман мырза, шакыртуубузду кабыл алып келгениңизге алгысыбызды билдиребиз. Ашык әңгіме бағдарламасына кош келдиңиз. Рахмат. Сизден ашык әңгіме бағдарламасына көптөн бери чакырып жүрмүз. Бир-эки раз энди жумуш бап мен булар келмей калдыңыз. Сондуктан biz de koymadık. Şimdi bağlarımızın sayıda bugün süsü odur. Bağlarımızın atayıp durduğunda aşağı ınmede bu zirge gelgen konaqtığımız bizim spikerlerimiz biz taraftan kürelme tarafına koyuladığı sorakların barlığına aşağına cevap beriyordu. Tırsadı. Dayımız koy. Yok, dayımız. Her vaxta da. Şimdi şimdi bir sorakdan başlayayım. Arman Karimulu köbüs aytıp jatat endi. Aldı suuq adam dep negiz. Siz eskirtpeni özünüz kabulday alasız mı? Mağın aytkan eskirtpen elbette. Ol eskirtpe bol kerek. Ömür bolgasın bärde boladı o. Mağın sosun menin tarapıma aytılgan sındarga men jaksa karayım. Sodan sosun jene kortun çıkaru kerek. Mindet türde. Onsuz bolmaydı. Endi adam balası 100% bärin bilip durmaydı o. Sosun kemşikler boladı. Adam bolgandan keyin boladı bolup mindet türde. Al endi aldı suuq demekşi ol osu jaska deyin biraz başçılarımen kızmet jasap keladır. Sonu kengestik dәуір уақытындағы советтік кеңестік дәуір уақытындағы başçılar туралы сосын жаңа мемуарларды біраз ақтарып қараймыз. Сол кезде кімнің қалай басқарғаны, қалай болғаны деген сияқты. Сол уақыттарда әртүрлі болады ғой мысалы. Ал енді ол қатты суықтықтан емес, біраз талап қойып сұраудан. Өзіңе де талап қоясың, өзгеге де талап қоясың. Оның бәрі сайып келгенде атқарып жатқан жұмысыңның 100% өзің деңгейінде жүру үшін. Сол уақытта. Ол да дұрыс шығар, өйткені жаңағыдай әркіммен бір араласып жақсы істеп жүрген басшыларды көріп жүрсің, олардың да жұмыстары да сондай болып кетіп жатады. Бұл бір жағынан дұрыс та шығар енді. Конечно. Енді мына қазір әлеуметтік желінің дамыған заманы ғой. Мына Facebook желісі деген бар қасы керім шықты. Ол жердегі әлеуметтік желіні белсенді пайдаланушылар, блогерлер былай деп жазып сіз туралы. Арман Каримулы сол жерге осымен екінші раз келіп отыр деп. Бұл пікірге өзіңіз қалай қарайсыз? Енді жұмысқа келген уақытта біраз адамдар солай деп айтты. Айтқаны дұрыс. Енді ол мен мына жұмысқа келемін, маған мына жұмыс керек деп ешкім сұрап алмайды. Әлбетте. Ал енді да орталық жаңағы үкіметтік орындарда қызмет атқардым. Сосын енді біраз уақыт өткеннен кейін, біраз жұмыс атқарғаннан кейін елге қайтуға тура келді. Енді әртүрлі себептермен ол мысалы үшін жұмысты атқарып жүре беруге болатын еді. Бірақ енді елдің аты ел. Қарасаңыз бүкіл ағайын тұманың бәрі осы жерде. 80-нің бесеуіне шығып отырған әкем бар осы жерде. Сондықтан соның бәрін екшелеп қарап келгенде жанұямыз, отанымыз осы жерде болғасын қайтып келуге тура келді. Енді ол бұл жерде облыс басшысына үлкен рахмет. Өзі шақырып осындай жаңа жұмыс предлагать еткен ұсынғаннан кейін біздер мен қабыл алдым. Қолымыздан келетін жұмыс. Оны бір кісіде атқаруға толық мүмкіндік бар. Енді мына жұмысқа келгенде екінші рет келуіне де сондай себептер. Ол мен болайын деп ешкім жүгірмейді. Мен боламын деген болмайды ол. Сондықтан ұсынғаннан кейін қолыңыздан келеді осындай жұмыс атқару керек, елге қызмет жасау керек дегеннен кейін облыс басшысының сөзін далаға тастамай келгенім рас. Енді билік басында жүргеннен кейін бәріне бірдей жағу мүмкін емес. Оның ішінде тіпті өзіңнің айналаң мынау ағайын, туысың, досыңа дейін де кейде бір айтып жатады. Біреуге жағынып жұмыс жасаймын деген ол жұмыс болмайды. Ол біреуге жақсы көрінемін деп жұмыс жасауға болмайды, әлбетте. Жұмыс болғаннан кейін әртүрлі шешімдер қабылданады, сол кезде біреуге ұнайды, біреуге ұнамайды. 100% елдің бәріне жағып жұмыс жасаймын деген адам басшы, ол мен ойлаймын, ондай басшы болуға тиісті емес. Енді әділ басшы болу керек. Әділ шешім қабылдану керек, сол кезде халық сені түсінеді.
Al endi jağı kibir jağdaylarda qiyin alğan şeşimin bäri öz bir soqıldaqtaw qiyin bolğan jağdaydı onda onda qiyin bol. Toqrawğa tüspeytin tulğa ğana tarihta qalıp jatadı. Siz aytasız ba el basqaru jüyesinde janın salıp jürgen bugünkü taŋda jandardı ataylasız ba el basqaru isinde? Жаңа айттым ғой, енді ол әрбір басшы келген, қандай үлкен, үлкенді кішілі басшылардың басшасы түгіл менде, келгенде мен елге қызмет жасаймын деп келеді, міндетті түрде. Бірақ соңғы кездегі қалыптасқан, халықтың қалыптасқан пікірінде басшылықтың көбіне көп жаңағы тек қана өзінің қара басын, жеке мүддесін ойлайды деген мақсат, ой туындайды көпшілікте. Сондықтан бұл пікір қалыптасқан пікірді қалыптасып жайлап жою керек. Онсы болмайды. Ол жағы мен кейде ойлаймын жағы кейбір жағдайларда бір келеңсіз жағдай болып қалған уақытта бүкіл атқарушы билікті атқарып жүрген әкім қаралардың баршасы түгелмен сыбайлас жемқор сыбайлас деген әңгіме туғызады. Сондықтан бұл мен ойлар едім ондай азаматтар енді жаңағы өмір болғасын неше түрлі жағдайлар болып жатады. Дегенмен де бұл жерде бәрін түгелмен бір бағытта бір бағалау дұрыс емес. Жанын салып осы елге қызмет жасайын деп жүрген адамдар көп ақ. Түсін түсіп атын атап қажет жоқ, елдің бәрі де біледі кімнің қалай қызмет жасап жатқанын. Сондықтан қай басшы келгенде де мен болсын жасаймын деп келеді. Кейбірде қолынан келмей жатады, кейбірде жаңағы жақсы жұмыс жасап жатады. Кейбірде денсаулығы жағы сыр беруі мүмкін де. Сол сияқты тағы бір жағдайларға байланысты болмаса, жалпы басшылыққа қойған адам мен бір жұмысты атқарсам деп келеді. Сол үшін мен өзім біраз елде, біраз аудандарда қызмет атқардым. Келгеннен кейін елмен ақылдаса отырып, не істесем екен? Осы ертең мен жұмыстан кеткеннен кейін мен артымда қандай із қалады? Тек қана жалғыз мен емес, халықпен бірлесіп жасаған жұмыс соң қалады тек қана. Мемлекеттің бағдарламасында енген мемлекеттен сонау жаңа республикадан, облыстан берілген қаражатқа жасаған жұмыс өз алдына, халықпен бірлесіп, халықтың пікірін тыңдай отырып, солармен бірге жоқтан бар жасап істеген жұмыс, ол деген өмір бақи қалады сол жерде. Оны жасаған аудандардағы менің жерлестерім, ағайындарым баршасы да біледі. Және кейіннен айтып жүреді, сол кісінің басшылығы болған кезінде осында жұмыстар атқарылған еді деп артынан да айтып жүреді. Егер де тәжірибелі маман сол жерге келсе, бір кездейсоқ келіп қалғандар бар ма? Ол енді болуы да мүмкін. Болуы да мүмкін. Сосын әр уақытта да бір жұмысқа кірердің алдында мен қолымнан келе ме деп өзің ойлануың керек. Осы жұмыс қолымнан келе ме, келмей ме? Мен просто өзімнің жаңағы тек лауазымды атқару үшін ғана келем бе, әлде осы жұмыста қолымнан 100% келеді деп сенімді болып келем бе? Екеуі екі сұрақ. Біреу лауазым үшін келеді, біреу атқарып сол жұмысты дөңгелентіп ары қарай алып кетуге толыққанды 100% өзінің күш жігеріне сеніп келеді. Сонда бәрі үйлесі. Жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, билік басына келген жандарға қоғамда бір жаман пікір қалыптасып қалды, бір өз мүддесін қолдайтындар ғана келеді дегенде. Осындай пікір неге қалыптасып қалды? Бұл енді жалпы 30 жыл тарихымыз бар ғой. Бірінші алғашқы жылдары алатын болсақ, сол алғашқы жылдардың басынан бастап жасап келатқан азаматтардың бірі менмін. Егемендік алғаннан бастап. Сол кездегі біздің жағдайымызбен қазіргі жағдай салыстыруға болмайды. Қазіргі ол кезде экономиканың тұралап қалған уақыт. Барлық 15 одақтас республикалардың бәрі өз алдына кетіп, біздер Қазақстан өзімізді оңаша алдық. Содан кейін жаңағы басталды өміріміздің бәрі. Бөлек егемендік мемлекет ретінде. Сол басында өте қиын болды. Содан кейін экономикамыз дұрысталып жағдай келгеннен кейін
Arkaray dam olan vakte, harcat da grup oldu, cevday da grup oldu, bayağı da grup oldu. Sogüzdi, zanga talap koyup katarak sorgan vakte, bunda ne kimisiydi? Hazır mı salsın? Hazırdım özünde, salsın barlık tabus koyun, kaydan alıp kaydan girip atkan bayağı tükürmen, deklarasyonlar, retretmen, jön-jönmen tur. Kaydan alanın bayağı tur. O zaman da onda deklarasyon bolan jok. Sorans da onda talap da bolan jok. Sol kezde basından bastap talap koygan wakta, onda jağa köz karas kalıptaspaydı mı, kalıptaspaw mümkün be dep oylar edim. Sonda oyum bar. Waktın, talabı waktın. Yeniştine berem son. Arman Karimulo, hazır bulay dep aytıp jürmiz. Jaña Kazakstan, keşe gana referendum ötti. Ne özgerdi hazır? Кешеги референдумда халыктын жаксы көзкарасын көрдүм. Талпынысын көрдүм, жагага деген, дурусқа деген, жагы осы ата заңымызга енгизген өзгерістердин арқасында көптеген жагы элдин дамуына көптеген септигин тийгизетин заңдар кабылданып, ары карай заңдын астындагы актлер кабылданып, сонун арқасында элдин жалпы дамуу карапайым халктын жана турмуш тиршилиги бундан да көп жогорулайт деген түшүнүк калыпташты халкта. Болочокко деген сеним жакшы болду. И жакшы да азырдын өзүндө. Ойлойм жана Казакстан действительно жана биздин ар убакта айтабыз биздин жер астында казып байлыгыбыз көп, жагдайыбыз жакшы, территориябыз үлкөн деп. Осы территорияны сактап алып калуу үчүн биздин жагы алокатыбыз карапайым халык менен бардык деңгээлдеги мамлекеттин жалпы жагдайы өтө жакшы болуу керек. Сол кезде биздер ким-ким менен теңесип, ким-ким менен жагы терезеңиз тең болуп сүйлөшө аламыз. Сол кезде гана. Мисалы үчүн араб амчылыгындагы отурган мамлекеттер жер астында пайдаласын жакшы пайдаланып отур, да, пайдаланып отур. Бизде алардын аз болмаса кеймиз. Тек гана мына эмес башка Kazıbılar da yetkilikti. Soların beri alıp, dostup paydalansa, Kazakistan damağı memleketlerinin alında durumu. Soğan senemiz, soğay bulat da. Kişege referendumda kurduk, halktın senimen ülken ümit bendik de referendumda sonunda bir köpten kütken halktın köngül küylerinden de kurduk. Sonuctan da bir үлкен басымдықпен осы конституцияға ия деп барлық жауап берді. Өзгеріске заңға. Енді осы жерде сіз халықпен қаншалықты жақынсыз? Мен қарапайым ғана адаммын. Ешқандай ешкімнен ешқандай артықшылығым жоқ. Ешкімнен де. Жаңағы алған білімім болмаса, сосын жасаған жұмысым болмаса, қарапайым адам бәріміз бірдейміз. Ешкімнің артықшылығы ештеңесі жоқ. Енді мүмкіндігіне қарай жалпы соны бала шағымнан бастап мектепте оқыған бүгін жаңа айтпастадым ғой сізге. 40 жыл болған екен биыл мектеп бітіргенімізге. Сонда бүгін класстастарым жиында отыр да. 40 жыл болды арман істейміз деп. Мен айтам қолымнан келген көмегімді жасайық. Ал енді кездесетін уақытын айтыңыздар мен мүмкіндік болса барайын деп. Сол сияқты, сол балалық шағымыздан бастап, әлі күнге дейінгі жүрген жердегі жұмыс жасаған елдердегі бүкіл барлық азаматтардың баршасымен де сыйласқым келеді. Олардың жаңағы жақсылығы бар, қаралы болып жатқан жағдайлары бар. Соның бәріне көңіл айтып, бір ауыз болса да сөзімді, ниетімді білдіріп жүргенді дұрыс деп есептеймін. Ол енді әрбір азаматтың мойнындағы парыз. Халықтың бәрі бірдей. Басшы да, қосшы да, басқасы да бәрі де бірдей. Сондықтан мен өзімді бөлек адаммын деп есептемеймін. Сол халықпен қабылдауларыңыз, тікелей кездесулеріңіз жиі болып тұра ма? Қазір облыс басшысы жаңа форматта халықпен кездесіп жүр. Сол уақытта біздер
Şarbağ hocalıklar, ben özümün jağı salam boyunca, alı şarbağışlık salasının hizmetkilerimin jey-jey kezis tıramız. Çatlarımız var, zoomlarımız var, baskası var, baskası var. Onlar jazıp jatat. Hazır mınav, da osu jağalıkta gana bir bölük çat kurduk. Onda mına, sonu Janvik'ten bastap, mınav, Oral kalasının kasında deyengi, hazırgı jaylağa mınav kiyiklerden zardabınan Kiyiklerden, jürgün jeylerin teritoriyasında, jürgün jeylerindegi şabındıklardın yeksiklerge tüsüp jatırganı, tüsüp jatpağanı jönünde bir çat kurup alamız. Sonun içinde barlık şarbalarımız bayan aytıp otarımız. O mündet türde. Olsun, kolum tüyüp jatsa, telefon şırıldap, eli bolmasa, mağın zamandaytın bolsa, men keyin karayım mündet türde zamandap söylesem. O, onun içinde barlık var. Karapayım şarbanın adamları da var. Kibir adamlar jağa grant alamın deydi, başka-başka şarvalarımız zamandap jatat, koluna gelince bärine 100%. Şimdi propulsion algı kötelmegeniz bana oka mündet türde kayttan cevap berim. No, el baskaru ısı tek yerlerge ten be? Ütkene kazak sayasatta tarihimizde yok. O tek kana yer adamga ten deyip aytuğa bolmaydı. Tarihimizde köp köy elde baskargan kıyı-kıstau zamanda elde eldin aldına çıkıp baskargan analarımız var go. Sonuktan onu tek kana er adam baten deyip aytuğa bolmaydı. Hazır misal üçin şana Kazakstanımızda osu egemenli Kazakstanımızın içinde elde baskarıp jürgen tamaşa-tamaşa azamatçılar var. Er adamdan birde bir kelimiz. Öte tamaşa baskarıp kelimiz. Bana aittiniz go endi kordostarım Bugün kavurlasıp jatır, mektep bitirgen keşimizge de şakırıp jatır dep. Sizdin şınayı kanjalıkta dostunuz var? Şınayı dost degen köp bolmaydı. Özün bilesin. Bar köp emes. Sırlasatın. Allah'a şükür. Dostlarımız bar. Jalpı men algı özün jağın başında aittim o. Aldı soğuk басқа деп. Енді төрділіғамыздан болар жаңа. Кейде жаңа қаттыра айтып жатамыз, соған болар. Талап қойып жатамыз, соған болар. Жалпылама өте жаңағы әрбір адаммен, любой адаммен қарым-қатынасты жақсы жүргізе аламын. Адам азамат жігіттермен, адамдармен қайғысымен де сыйласуға мен бар азаматпын. Ешқандай қиын ештеңе жоқ. Айында дос Şınayı dost köp bolmaydı, Kudayga şükür bar. Özüñizdiñ endi bir neçe jıl osı bilik basında jürgeniñizge täjirbeñiz mol jan retinde bolaşaqta baskaru işini atkargısı keletin jastarga berer akıl oyuñız. Jalpı elde baskaru oñay şarua emes. Jıl ötken sayın Уақыт өткен сайын бәрі өзгереді. Халықтың көзқарасы да өзгереді. Жалпы өмір боласын бәрі өзгереді. Енді біздің жастарымызға жалпы елді басқару көп белді болып елді басқарамын деген адам ол міндетті түрде жаңағы соған бақил болып шығу керек. Сосын адал болу керек. Өтірік айтпау керек. Енді қазір мемлекет қызметте мынаны шешем, мынаны деп 100% орындаймын деген мүмкіндік болмайды. Сондықтан оны айту керек. Мен мынаны шеше алмаймын, мен мына мәселені шешем. Құры өдені бермеу керек. Құры өдені вообще бермеу керек. Ема е, жоққа жоқ. Ұмыс болмайды. Ол адам түсінеді. Ренжейді, түсінеді. Ол да арын шоғын уақыт өткеннен кейін, конечно, алдыңа келген адамның барлық 100% жаңағы мәселесін шешіп алғанын жақсы көреді. Бірақ заң бар. Бірақ қазіргі күндегі жағдай бар. Сондықтан 100% барлық адамның бәрін түгел мәселесін шешіп беру оған шаруамыз. Ол болмайды. Ол қолына келмейді. Сондықтан міндетті түрде де заңның аясында ғана жаңағы нақты жауап қайыру керек. Қолынан келіп жатса шешіп берген оңды. Сондықтан бос уәдеден аулақ жүрген дұрыс. Сосын жаңағы жас жігіттер, мен мысалы үшін ойлаймын, қазір
Başka ortalık organlarda kızım için sakın vakitte alış yakın çetelere köp şahsın. Sonra bize çet tilin bilgen öte mağınızdı. Kerek dünya. Kerek dünya, öte kerek dünya. Tek kana alışın tilin emes, başka tilderde de bilgen dursun. Elde baskarıp, başka alış yakın çetelere şağım desin, o bilgen dursun. Jastar endi kazı biledi o, tek kana alışın tilin men gana şektelmey, barlık. Tağı da bir ekşi tülde bilgen dursun, deyip oylayım. Sonunda gana sen alğarı jomsun jüret. Başka literatürün okuysun, başka elderden saldı kürpün karaysın, başka elderden jasap atkan zandarın okuysun, bayağın salıstırmalı türü kelgende, sosun, özüne kalıptas, özüne kereğin albalasın işine. Bos uaktınız bol ama? Bos uakt почти жок деп айтуу болот. Жок. Сонун бергендей сурап отурмун. Иә, ул жок. Мисалсын жаңа айтып отсуң го, достор, агайын тумалар башкалар. Ренжитин де рас. Көбүнө жаңа көп жагдайларда бара алмай каласың, жете алмай каласың. Бүкүл Казакстан боюнча түкпүр-түкпүрүндө жолдошуң бар, агайының бар, досуң бар деген сыяктуу. Солардын бир жакшылыктарына жетүү үчүн sen buna memleket jumusunu koyup, tek kana jeke şarımayın alasıp, sonunda özüne özün birlikim yüretinde adam bolsa, onda jüri bir gün bat. Ama memleket kizmette jumusu sağından giyin, onun bazı şekteylet. Net türlü şekteylet. Sol şekteyimi jürmiz. Şimdi hazır. Kolunuz bosay kalsa ne istiyiz? Hobbiyiniz ne mesela? Jastar günümüzde hobbi jaksı baldı. Sportpen anılaskanbız, jaksı anılaskanbız. Содан кейін аңшылыққа шыққан жақсы көретін едік. Қазір қойдық, бұл бәрі қалды. Уақыт жоқ біріншіден, сосын енді соңғы уақыттарда ол аңшылықтың өзінде тір жәндікті атудың өзінде жас келгеннен кейін керек емес деп ойлаймын. Жас күнімізде жақсы аңшылық құрғанымыз бар. Сосын жаңағы үйдегі шаруаң бар, немерелерің бар, олармен де бір сөйлескен бір жақсы қандай ғанибет е. Олардың да қазіргі қазтыңдап отсаң, ол кішкентай ғана біз 10 жастағы немереңнің айтқан әңгімесін қазір оған жауап берудің өзі қиынға түсіп жатады кейде. Сондықтан ол бар. Сосын қолың тигенде семья, бала шағаң, сосын әкем бар, жаңа айттым ғой. Солармен кішкентай болса да бір дастарханда сол сұхбат құрған қандай тамаша. Сол шаққасында болған ба? Иә. Сол сол дұрыс. Енді ол жаңағы әлгі кітап оқу, басқа-басқа мемуар жазу, кітап қолымыз тиіп жатса оқимыз, керек-керектерін ғана. А бұлай енді ары қарай мемуар жазу, басқа-басқа ол оған жарсам қол жоқ, уақыт жоқ. Бірдеңе жазып сызып отыратын, ойланып отыратын. Адами құндылықты сіз қалай түсінесіз? Әне қалай бағалайсыз? Адам біріншіде жаңа айттым ғой жаңа. Айналасындағы мен сыйласып, өзінің арының алдында таза болса, бәрі дұрыс болады. Аға, жаным арым садағасы деп айтады ғой. Сондықтан арың таза болса, бәрі дұрыс болады. Адам бесік қасиетті әр уақытта да жоғары ұстау керек қой, қандай кім болса да сонда дұрыс болады. Соның арқасында ғана әрбір жасаған жұмысыңды, жасаған шешіміңді ойланып отырасың, осы мен асып кеткен жоқпын ба деп. Кейде жаңа айтып жатырмыз ғой, қаттырақ айтып қоямыз, талапты қаттырақ қойып жатамыз. Сосын жас адамдар азап піссін дейміз, азап жүгірсін дейміз. Ойлансын дейміз. Содан кейін сосын ойлайсың, апармаймын ғой, қаттырақ кетіп қалған жоқпын ба деп. Сосын екінші күні шақырып алып, сосын басқаша айтып реттеп бәрін ұстап жібересің. Ондай жағдайлар болып тұрады. Бағдарламамыздың дәстүрі сұрағын қояйын. Арман Кәрімұлының өмірлік ұстанымы қандай? Енді жалпы еліміздің амандығын, тыныштығын қалаймын бірінші кезекте. Көршілес болып жатқан елдердегі жағдайлардың болмағанын қалаймын. Ол дұрыс, солай болу керек. Соның арқасында біздің Қазақстанымыздың жарқырап дамыған,
kalayım. Sonun ayasında yıldın barlık her bir utbasının jaksı bolganın kalayım. Tört kubulası tügül şağdayı düşüp olanın kalayım. Sonunda düşüp olayım. Şimdi Arman Mırza, bizim şakırtuğumuzu kabul alıp gelgenizde tağı da alğısımızı bildiremiz. Bağdarlama sonunda TDK 42 telearnasına, onun içinde aşık əngime bağdarlamasına özünüzden aytar oyunuz, niyetiniz bolsa. Şimdi basında özünüzü aittim. Jurnalistlerimin kezesuge vaqtın tarlığına baylanıstı bizler vaqt taba almay jatamız. Jalpılama, jalpı qaybir telearnada halk pen biyliktin bolmasa sol qoğamnın jaqsı jağın körsetetin bolmasa şamal jağın durstau üşin sıdıy bağdarlamalarga da şarıp jatat. Öte durs mesele. Sol bağıtta jumıstarınızga ülken tosttuk tabıs tilim. Elge paydalarınız көбүнө тие берсин. Sizге де келгениңизге тагы алгысымызды билдиребиз. Рахмат сизге. Мине курметтүү телекөрөрмөндөр, бүгүнкү бағдарламабыз осы менен тамам. Келеси хабарыбызда жүздөшкөнчө аман сау болуңуздар.